Александр Сергеевич Пушкин атындағы номері 40 көпсалалы гимназиясының 9 сынып оқушысы, «Жас ұлан» ұйымының белсенді мүшесі мен, Гачияева Карина, «Туған елге мың алғыс» челленджінде мен алғысымды екінші анамыздай болып кеткен аяулы ұстаздарыма айтқым келеді. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға демекші, сіздер жастардың болашағын айқындайсыздар. Бүгінгі еткен дәндеріңіз ертеңгі жемісті жемістің кепілі болмақ. Ұстаз бол — жүректің батырлығы, ұстаз бол — сезімнің ақылдығы, ұстаз бол — мінездің күн шуағы, ұстаз бол — адамның асылдығы. Номері 40 гимназиясының құрметті ұстаздарына алғысым шексіз. Жақсылығымызды ысырап, жамандығымызды жасырып, өз балаларымызбен қатар көріп қуансақ, бірге қуанғаныңыз үшін мың алғыс.